Елбасы өзінің ұлы даланың жеті қыры бағдарламасында ел тұрғындарын тарихты зерттеп зерделеп қана қоймай, әдет ғұрыптары мен дәстүрлерді құрметтеуге шақырады. Бұл ретте Қазақтың ұлттық биін Қазақстан халқының мәдени мұрасына жатқызуға әбден болады, дейді би ансамблінің жетекшісі. Когда мы говорим о том, что нужно чтить свои традиции, обычаи, өз дәстүріміз бен әдет ғұрпымызды қадірлеу барысында ұлттық өнерімізді де ұмытпауымыз керек. Егер би өнерін нақталар болсақ, онда ол сонау көне заманнан туындағанын айтуымыз керек. Қазақтың ұлттық биі халқымыздың мұрасы. Шетелге шығып өнер көрсету барысында біз ұлттық биімізді көрсету арқылы мұрамызды дәріптейміз. Әлемнің барлық елі біздің ұлттық киімімізге, әшекейімізге, биімізге қарап тамсанып жатады. Ел тарихы Қазақ хандығы құрылған уақыттан емес, одан бұрын басталғаны баршаға мәлім. Әлем өркениетін біріктірген ұлы жібек жолының өзі қазақстандық жермен өткен. Сондықтан елбасы ұлы даланың жеті қыры бағдарламалық мақаласы арқылы отандық тарих пен мәдени мұраны дамытуда бірқатар бағыттарды белгілеген. Каждый гражданин Республики Казахстан должен помнить. Қазақстан Республикасының әр тұрғыны өз туған елінің, жерінің тарихын біліп, есте сақтауы керек. Ұлы Жібек жолы, алтын адам қалдықтары, алғаш қолға үйретілген жылқылар, не осының барлығы қазақ жерінде орын алған тарихи деректер. Бұл жайында барлығымыз білуіміз керек. Елбасы мақаласы елдің мәдениетін дамытуда жобалық бағыттарды іске асыруды жалғастыруға негіз болмақ. Өз кезегінде бұл тәжірибе қоғамдық сананы жаңғырту жолында үздік көрсеткішке қол жеткізгенін айта кетуіміз керек. Айгүл Бекетқызы, Нұрсұлтан Ыбыраев, Дархан Сағын, Жахангир Махамбетов, Көкше ақпарат.